Өткен бағдарламалардың бірінде Джейран тобы арнамыздың YouTube каналындағы алғашқы миллионына қол жеткізген еді. Ол осы жылдың мамыр айында жарық көрген Аймалашы бейнебаяны болатын. Енді міне топтың жүрекке жылу бейнеклипі де сол жетістікті қайталауда. Жүрекке бердің жылу, жылу, күліп күн шуағындай, шуағындай. Жүрекке жылу, жылу, сыйладың шуағындай, шуағындай. Жүрекке жылу. Аталмыш туынды Аймалашыға қарағанда әлдеқайда ертерек шыққан болатын. Нақтырақ айтсақ, өткен жылдың қараша айында жарық көрді. Ештен кеш жақсы демекші, үнемі ел аузында жүретін джейрандық арулар кештеу қол жеткізген миллиондарына еш мұңаймайды, керісінше қуанышты. Ендеше Гәкку арнасы да қыздарды құттықтайды. Егер сапалы әрі су жаңа бейнебаяндарды бірінші болып тамашалаймын десеңіз, YouTube'тегі Гәкку TV каналына жазылып қойғандарыңыз абзал. Ал Джейран тобы жанкүйерлеріне жақын арада тағы да тосын сый жасамақ. Бірақ ол жайлы келесі жаңалықтарда айтатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар.